Армысыз қымбатты көрермен, жетсу арнасында сыралғы. Біз бастаймыз, бүгінгі хабарда жалғыз басты әкелер туралы айтамыз. Олай болса, бүгінгі студияның қонақтарымен таныс болыңыздар. Ақын асаба Ербол Оразбеков ағамыз, және отбасылық психолог Мөлдір Болат қызы. Студиямызға қош келдіңіздер. Ардақты ағайын, бүгінгі хабарға байланысты пікір білдіремін десеңіздер. Мархабат 40-17-57. Біздің байланыс нөміріміз сіздер үшін тікелей эфирде жұмыс істеп жатыр, қосулы тұр. Бізге хабарласыңыздар. Енді бүгінгі тақырымыз жалғыз басты әкелер жайында. Енді өздеріңізде түсініп отқан шығастар өте ауыр тақырып. Жалпы бұрындары емес, енді қазіргі уақытта да естейміз ғой, жесір әйел, жалғыз басты ана деп жатамыз. Бес баласымен, не болмаса алты баласымен жаңағы қалып жатыр. Енді бүгінгі таңда жалғыз басты әке дегенді жиі естіп жүрміз аналардан қарағанда. Бұның себебі неде деп ойлайсыздар? Алдымен ассалаума алейкум, көзіғар көрермен, біздерді көріп отырған. Енді бұған бірден жауап бере салуды өте оңай емес. Дегенменен қазақтың бір қадырлы сөзі, жалғыз еркек желкенсіз қайық дейді. Оңай емес, оның артына үлкен мағына жатыр. Сондықтан енді бұның себебіне қарап, тұжырымдап, өзіміздің жеке ой пікірімізбен санаса келсек, бұның себебі басы бұл бірін-бір түсініспегеннен. Ерлі-зайып болып басында екеуі жақсы жүріп, жұп құрғанменен ары қарай жүкті көтер алмай, сабырының жетпеуі, шыдамының болмауы, барлық неге салғырт қарағандық қоп бұның нәтижесін көрсетеді. Енді қазіргі таңда не болмай жатыр шыны керек. Көптеген отбасында болып атқан бұл осы үлкен бір мәселе. Бұл енді тіпті жиілеп сандары жылдан жылға өсіп атыр. Қазақта бір сөз бар, мынау орта жолдағының өлмесін, орта жасқа келгенде әйелің өлмесін дейді. Бұл тағдырдың жазуымен болған дүние болса, оған енді Алланың жазуы ғой дейсің. Ал енді кейбір адамдар екеуі де тірі тұрып, бес баласын, үш баласын, бір баласын тастап кетіп, жай бір басына келген өтіп кетуі де мүмкін еді бір 3-4 жыл шыдаса. Бақыттың өзі бір ауыр жүктің астына жасырылған дейді ғой. Оңайлықпен адамның барлығы бақытты бола бермейді. Мынау ертеде 38 жылдары ақштың Гарвард деген университетінде осы бақытты отбасылы жайында зерттеу жүргізген екен. Сонда 734 бас сондай адамға, отбасыға сондай не жасаған екен, бақылап. Сол кезде бақыт деген 80% бақыт деген байлықтан тұрады деп бағалаған екен. 60% атақтан тұрады деп бағалаған екен. Қалған отбасы жай қоршаған орта жаңағы өзі туған туыс менен күнделікті шаруасы мен деп бағалаған екен. Міне мәселе осымен кеп қазіргі уақытта тіреледі. Қазір баршамыз бірден отбасын құра салып, екі этажды үйде жақсы машинада отырғымыз келеді да. Ал сен оған еңбек істемесең, ол саған тектен текке келе алмайды ғой. Сол ғалымдар зерттеуіне қазіргі уақытта жетіп отырмыз дейсіз ғой, иә? Шынымен ғой, материалдық жағдайға барлығы келіп тіреледі, иә? Жаңағыдай ақшаның жоқтығынан не ана, не әке жаңағы шыдай алмай жатады, иә? Енді Мөлдір ханым, өзіңіз айта өтіңізші, отбасылық психолог ретінде, иә? Жалпы бұның басты себебі неде? Әр отбасыда қайырлы кеш, жетсуға. Оқырмандары, тыңдармандары, кешім сұраймын. Ал жалпы бұл себебіне келсек, әр отбасының себебі әртүрлі болады. Кейбір отбасыларда иерархия бұзылады. Яғни ер азамат өзінің рөлін дұрыс ойнамағандықтан, әйел заты ер азаматтың рөлін алып, жұмыс жасайды, сырт жақта жүреді, ақша табады. Ал еркек адам жаңағы баланың тәрбиесімен үйдегі тазалыққа қарап қалады. Бұл жаңағы қазіргі таңда енді бұл өте өзекті деп айта алмаймын. Қазір отбасылардың басым көпшілігі осындай деп айта аласыз ба? Айта аламын. Барлығы емес енді? Барлығы емес. Иерархия бұзылу өте көп бізде. Көбінесе қазақ отбасыларында иерархия өте қатты бұзылады. Орыс менталитеттерінде бұл иерархия бұзылғанымен бәрібірде олар баланс ұстай алады да, қарым-қатынастары бәрібірде жеңіл оларда. Соншалықты бір сен балаға қарап жатсың, мен ақша тауып жатырмын демейді, оларда бір жеке келісімшартқа отыра алады. Ал қазақ отбасылары жеке келісімшартқа келмейді, өйткені
енді олардың туыстарының көз қарасы басқа, таныстарының көз қарасы басқа деген сияқты. Сол себепте әйел адам ер азаматтың рөлін ойнаған кезде, әрине ол жерде қарым-қатынаста өзгереді. Әйел заты ақша табуды жаңағы көздеп, құндылық өзгерген кезде, отбасында қарым-қатынаста өзгереді деген сияқты. Енді өзіңіз елестетіп көріңіз, әйел заты сырт жақта жаңағы вақтыбы жұмыс жасайтын, енді маған келген кезде бір отбасында әйел адам бақты бір жұмыс жасайды екен. 15 күн жаңағы неде бір кафеде істейді екен. Пойыздың жолында орналасқан, Алматының сырт жағын ұмытып қалдым қай станция екен. Балаларын тастап, демек жұмысқа барады. Иә, 15 күн повар болып жұмыс жасайды екен. Енді отағасы үйде қалады екен. Сонда кейін ол отбасы шайқалған, жаңағы негізгі себеп жаңағы, бірақ бұл жерде жаңағы екі ата-ана келіп отырған жоқ, баласын алып келген. Бірақ баланың психологиясын ашып. Әкесі алып келді ме, анасы алып келді? Анасы алып келген. Кейін жаңағы қызын әкесінен алған ғой, енді бұл бөлек тақырып әрине. Жаңағы әкесімен тәрбиеленіп келіп, анасы кейін өскен кезде, қызы колледжге баратын кезде жаңағы өзіне алған кезде, енді қыз анасына бағынбайды әрине, отбасында әкемен тәрбиеленгеннен осы уақытқа дейін. Сондықтан бұл жерде әртүрлі себептер болуы мүмкін. Енді иерархия неден бұзылады? Иерархияны біз кішкентай кездегі баладағы жыныстық тәрбие дұрыс берілмегеннен. Қыз баланы қыз балаша, ұл баланы ұл балаша тәрбиелемей жатырмыз қазіргі таңда. Бұл біздегі өзекті тақырып, бұл бұдан да бұл мына тәрбиені біз жалғастыра берсек, бұндай жалғыз басты әкелер көбейе береді. Өйткені... Рахмет, Мөлдір. Сіздің ойыңызды түсіндік. Ерболаға айтыңызшы, Мөлдір ханымның айтқанымен жалпы келісесіз бе? Қазір иерархия бұзылып жатыр дейді, иә? Мөлдір ханымның айтқан тұжырымы барлығы орынды. Өйткені бұл тек қана қазақ елінде емес, бұл әлем бойынша бұзылып жатыр. Неге? Бізде мысалы бұрынғы әкешілеріміздің айтуына қарағанда имамға барып, әупісіміне отауын құрған кезде, некесін қидырғанда барлық мәселеге имам айтып өтетін. Яғни, әйелдің еркек алдында атқаратын міндеті, еркектің әйел алдында атқаратын міндеті. Осын барын орындай келіп, кімдегі мос шарттарды бұзатын болса, Алланың алдында жазаланып, ауыр күнаға ұшырайды деген. Міне соны білген барлық отбастары Алладан қорқып, аманаттан қорқып, өз міндеттерін дұрыс атқарып, екеуі де ұрысып қалған жағдайда тез татуласуға, бірін-бірі құрметтеуге, сыйлауға, ынтымаққа, берекеге айландырады. Ал қазірше сонда? Қазір адамдарда енді халқа көп көп топырақ шашпаймыз ғой, осы мәселелер жоғалып жатыр. Өйткені тәкапарлық көп. Мына қазақтың сөзі қараңыз, қыз үйленіп жатқан уақытта әрбір тілек айтушы айтады. Барған жеріңе балдай батып судайсың дейді. Қандай керемет сөз, балдай батып судайсың. Бара жатқан жерге қыз бақытты болам емес, сол елді бақыт етем деп барады дейді. Бұл айтылып қана қалды. Іске асып жатқан жоқ. Бара жатқан қыз әуелі ол ер азаматтың үйін көреді бірінші. Одан күйін көреді, оның көлігін көреді, оның үстінде киімін көреді, содан кейін барып таңдау жасайды. Баяғыда ол жоқ болатын. Біздің кезімізде өзімізде отбасы болдық қой. Ол кезде осы қаз қалпымызда бардық, ол да солай, солай алдық. Бірақ еш уақытта біреудің мүмкіншілігін пайдаланып, осындай болып кетейік деген бізді арамай болған жоқ та. Енді таза өзіміздің еңбегімізбен жетеміз деп алға мақсат қойып, соған Құдайға шүкір біртіндеп жетіп жатырмыз. Енді Ерболаға, демек сіздің айтуыңызша жалғыз басты әкелердің көбеюіне жаңағы қыздардың да тәрбиесі міндетті түрде. Міндетті маңызды болып отыр дейсіз ғой, иә? Дәл қазір сюжет көріп алайықшы, одан кейін сұхбатымызды жалғастырамыз. Жалпы жалғыз басты әкелер статистика бойынша елімізде 60 мыңнан асады екен. Осы жөнінде бір сюжетке кезек берейік. Қазір тағдыры талқан, болашағы беймәлім болып тұрған балаларына алаңдаған жалғыз басты әке атанғандардың қатары артып келеді. Кейінгі кездері нәзік жандылар ошағының отын өз қолымен сөндіріп жатады. Немесе мезгілсіз ажал бақытты отбасының базарынға шырады. Баласына анасынан ажырататын осы секілді бірнеше себептер бар. Бұл әрине қоғамдағы өзекті мәселе. Соңғы дерек көздеріне иек артсақ, елімізде 60 мың әке баласын жалғыз тәрбиелеп отыр. Одан бөлек статистикаға кірмегендер бар. Әйелі кетіп қалса да заңды түрде ажыраспағандар қаншама. Мұндай жағдайда олар мемлекеттен әлеуметтік көмек ала алмасы анық.
Қоғамдағы мұндай топ өкілдеріне жататын әкелер тұрмыстық тауқыметтен бөлек, бала тәрбиесінде де талай қиындықпен бетпе-бет келетіні анық. Бірақ бауыр еті баласы үшін жолында кездескен қиындықтың бәріне қарсы тұрғаннан өзге амал бар ма? Өйткені олар баласы жетімдік зардабын тартпауын тілейді. Десе де асығы шешім қабылдап, үй бола алмағандардың зардабын ортадағы бала тартатына айтпаса да түсінікті. Хабарымызды одан әрі жалғастырамыз. Қымбатты көрермендер, бізге хабарласыңыздар. Бүгінгі біздің тақырымыз жалғыз басты әкелер деп аталады. Біздің байланыс нөміріміз экранның төменгі жағында жазулы тұр. Жаңағы жалғыз басты әке, жалғыз басты ана, жаңағы шынымен қоғамда осындай жаңағы сөзді естісек, бірден жанымыз ашиды, иә. Бірақ ешкім баланы ойлап жатқан жоқ. Бала психологиясына қалай әсер етеді? Бала психологиясына, егер бала әкемен ғана тәрбиелесе, әкенің екі оң жақ, сол жақ дейміз ғой, яғни бір жақты ғана қажеттіліктер өтеліп жатыр. Әкемен, жалпы әкенің тәрбиесі бұл рух береді, және күш береді, бұл тәрбиені бөліп қараған кезде. Бала әкенің тәрбиесін толық қандалса, сенімді өседі, ақшаға табыс керек. Ананың жаңағы болуы маңызды емес дейсіз бе? Жақ, қазір түсіндірейін. Әкенің екі жаққа бөледі. Психология екі жаққа. Әкенің тәрбиесі, әкенің рөлі, әкенің ықпалы баланың табысты болуына, ақша табуына, жаңа әлеуметтік қалыптасуына әсер етсе. Егер осы жағынан балада әке баласына тәрбие бермесе, немесе әкесі алқаш сияқты, немесе алкогольдік жаңа ішімдікке шалған ауру, психикалық ауытқушылығы бар, немесе мүлдем әкенің образын көрмеген балалар болса, жаңағы осы жағынан проблемалар болады. Ал анасы жағынан алатын бұл моральдық дейді, яғни рухани байлық, бұл жерде мейірімділік жатады, бұл жерде әлемге, өмірге сену. Тек қана өзін емес, әлеммен қарым-қатынасы, ер азаматтарға деген қарым-қатынасы ана арқылы беріледі. Ананың махаббатын, мейірімін, тәрбиесін көрмеген қыз балалар көбінесе жаңағы не көп ажырасады, немесе дұрыс тәрбие бермесе анасы өте қатыгез болады, және бала тәрбиесіне өте көп қателіктер жасайды. Сол себепті де бұл әкесіз, немесе анасыз деп бөле алмаймыз. Бірақ әрине бала тәрбиесінде екеуінің де рөлі маңызды. Рөлі өте маңызды. Бірақ бізде анасыз да, әкесіз де өсіп жатқан балаларымыз қаншама, иә? Тек біреуінің ғана тәрбиесінде. Иә. Ербол аға, өзіңіз айтып өтіңізші, жалпы айырмашылық бола ма? Жаңағы тек анасы тәрбиелеген баламен және де әкесінің тәрбиесінде ғана өскен баланың. Әрине айырмашылық болады, өйткені екі адам тең тұрса, мынау қазақта сөз бар. Аяғы тең дейсіз ғой. Жаңа әкесі бар бала, ол енді күш қуатты болады. Ал енді әкесіз бала, ол жасқаншақ болады. Бәрібір енді әке деген қазіргі таңда көп қызмет атқармайды деп, әйел қауымы мойындамағанмен де, бәрібір еркектің жүруі қарайып, ол кәдімгідей бір отбасының тірегісі сияқты болып көрінеді. Бұ жағында ұмытпауымыз керек. Біз енді қазіргі таңда қазақтың жалпы мұсылман қауымының арасында анаға құрмет, анаға құрмет деген жақсы. Бірақ қараңыздар енді сіздер, жәннәттің кілті ананың табанының астында дейді. Оған бар ана сай емес. Өйткені ол қандай ана, ол қандай ана, ол қандай алып ұрпақ тәрбиеледі, мәселесі осында жатыр. Не дін, не пайда болмаса, не ел, не пайда болмаса, не халқына пайда болмаса, ол ұрпақтың, оны өмірге алып келген ананың қадыры қайда қалды. Ол шылым шегетін ана болса, ол сыра шегетін ана болса, ол күйеуінің бетіне қаратпай, күнделікті отыр сопақ тұрса, сопақ ұстайтын ана болса, оған жәннәттің кілті қайдан бұйырады? Мәселе осыда жатыр. Сонда мына қадірлі әлеумет жалпы қазақ елі көріп отыр ғой. Біздің енді өзіміздің тұжырымыз бойынша психолог ханым енді өзінің ғылыми тәжірибесі жайында айтып отыр. Ал мен енді діни көзқараспен және қазақтық салт-дәстүрмен айтып отырмын. Өйткені бұның барлығы бір жақтан келіп атқан жоқ, осының барлығы өзіміздің олқылықтарымыз. Өйткені дер кезінде біз осыны ойламадық. Біз өйткені неге?
біз бәленпай жыл аштық көрдік. Бәленпай жыл қиналған қалық едік. Одан кейін 70 жыл кеңестік дәуірдің қоршауында болдық, соларға құрықтанып қалдық деп, бірден егемендік алып, бар дүниен лап етіп ашып бердік. Біресе басқа жақтан бір діни үрдісті алып келіп аттық. Басқа жақтың бір салт дәстүрін алып келдік. Міне осыдан біз ие бола алмай қалдық та. Қаншама ұрпақтар өсіп кеткен. Одан кейін мысалы, қараңыздар, қазақ не деп айтады? Ұлтың дұрыс болсын десең дейді, қызыңды тәрбиеле. Тегің дұрыс болсын десең, ұлыңды тәрбиеле. Ал енді мәселе қараңыздар, қызыңды тәрбиеле дейді. Ұлдан қарағанда қызды тәрбиеле, өйткені ұлттың дұрыстығы болады. Көрдіңіздер ме? Ал енді осыған қарап енді тұжырым жасаймыз ғой. Неде тұр, басты рөл кімде тұр? Мысалы осыған байланысты. Дұрыс айтасыз. Сол үшін де жыныстық тәрбие дұрыс болу керек. Дұрыс айтасыз. Ұл баланы ұл ретінде тәрбиелесе, неге мысалы атам қазақтар атқа мінер тойын жасап, ұлды кішкентай кезінен сен ұлсың, осы үйдің тіреушісің, сен ер азаматсың деп, қыздарға неге жаңағы шаш ботаққан қыз ұл сияқты секеңдемей жаңағы шашын сылдырлаған кезде сен қыз екенін есіне түсіретіндей ұзын етек кидірген сондай бір ерекше тәрбие болған. Сонда біз қазіргі таңда тәрбие дұрыс емес дейсіз. Иә, қазіргі таңда біз қызымызға да ұлымызға да бірдей ойыншық алып береміз, бірдей қараймыз. Екеуін ешқандай айырмашылық таласып қалмасын деп. Иә, ешқандай айырмашылық деп. Сен ұлсың ғой, әпкеңе қара, қарындасыңа қара деп айтпаймыз. Керісінше, сен үлкенсің, қыздарға айтамыз. Бауырыңа қара деп айтамыз. Ал бұрында кішкентай ол 5 жастағы бала болсын, ол ер азамат екенін сезетін. Ол білетін, қамшы ұстаған кезде ол даусы да, жаңағы 5 жастағы баланың да жай ғана қожадағы кішкентай 5 жастағы баланың образы мен үйдегі жүгіріп жүрген біздің 5 жастағы ұл баланың образын қарайықшы қандай. Өте айырмашылық өте көп. Сондықтан ата-аналар, негізі ер азаматтар ұл балаға өте тәрбиесіне, жаңағы жалпы оның дамуына мықты рухани духы дейміз ғой, рухы мықты болу үшін әкелеріміз мықты болу керек, сол образды көру керек, сол модель болу керек. Әйел азаматы жаңа айтып отырмын, матриархат деп сөйтіп жатады. Оған берілмеу үшін де ер азаматтың рухы мықты болу керек қой. Сондықтан образ қалыптасу үшін ер азаматымыз мықты болу керек. Ал енді аналар өздерінің екі балаға да ортақ тәрбие беруші болған мен де бәрібір де ана даналық аз болып жатыр да, қулық қуы болмай жатыр. Енді бұрынғы аналар кішкене қулау болған жаңағы. Енді біздің көрермендеріміз түсінбей қалмасын, қу болу керек деп. Даналық қой, мудрость. Айлакер болу керек, еркекті ақылмен билеу керек деген сөзді айтып отыр ғой бұл кісі. Енді қараңыздаршы, жалпы барлық қандай нәрсені алып қарасақ, түбінде біз тәрбиеге келіп тірелеміз. Міндетті түрде. Сонда біз неден бастауымыз керек? Қазір жалғыз басты әкелердің көбеймеуі үшін жаңағы тәрбиемізді дұрыстауымыз керек пе? Не істеуіміз керек? Тәрбие талбесіктен айтып өтсеңіздер. Тәрбие талбесіктен дейді. Бірінші мәселе хақыларын білу керек. Яғни міндеті деген сөз. Ердің атқаратын міндеті, әйелдің атқаратын міндеті. Қазір осы бізде осы міндеттерді екеуі білген уақытта ол үйде дау шықпайды. Жақсы отбасы деп еш уақыт ұрыспаған отбасын айтпайды дейді қазақтар. Жақсы отбасы деген сол ажырасарлық ұрысқа дейін барып отбасын сақтап қалған отбасын айтады дейді. Өйткені біздің қазақта ғана бар 60 жыл отасып 70 жыл отасып ол кісілердің арасында мүлде дұрыс болмады деп айтамаймыз ғой. Болды ғой, бірақ сақтап қалды. Өйткені отбасына болған дауылды сақтап қалатын тірегі ол бала дейді. Яғни біз өзіміздің қара басымыздың қамын жегеннен гөрі сол балалардың болашағын ойласақ, әлде қайда біз тату тәтті тұрамыз. Өйткені бар мүмкіншілікті беріп, бар жаңағы махаббат сезімді сол балаларға ұсынған ата-ананың үйінде олында дүние болмайды. Өйткені қазіргі ата-аналар өздерін айнаға қарап бой түзейді. Мысалы 30-дағы келіншекті қазір мына 30-дағы деп айта алмайсың, 18-дегі қыз сияқты болып жүреді. Ал ол да жүру үшін оған қанша уақыт кетеді, ол қалай жүреді? Ал енді оны асырап тауып беру үшін еркектің де қаншама уақыты кетеді. Сол екеуі бірін-бірі түсіне алмай қалатын болса, оның барлығы да осыған алып барады. Қазір енді ажырасу тіптен бір оп-оңай, иә? Оп-оңай. Жаңағы түк те бір жаңағы болды мен ажырасамын дейді де, бірден келісілген түрде ажырасасы. Мен сізге айтайын, баяғыда былай айтатын, қайтып шапқан жау жаман, қайтып келген қыз жаман. Етің менікі болғанмен сүйегі сенің, сол үйдікі. Қазір енді ондай тәрбие жоқ. Олай болмау үшін меніңше құндылықтан бастау керек. Мысалы әр отбасында әр адамның құндылықтары қазір әртүрлі.
Мысалы, жай ғана... Мөлдір ханым, кешіріңіз, сөзіңізді бөлейінші, бізге хабарласқан көрерменіміз бар екен, көрерменнің ойы ғанда екен. Саламатсыз ба, көрермен, сіз тікелей эфирдесіз. Саламатсыз ба. Мен өзімнің ойымды айтайын деп едім. Жалпы жаңаға, жалғыз басты аналарға мемлекет тарапынан көрсетілетін әлеметтік көмектер болсын, болмаса неше түрлі жаңаға шаралар болсын, әлемет тарапынан ондай дүниелер бар да, бірақ неге жалғыз басты әкелерге келгенде мұндай көмектер жоқ? Мемлекет тарапынан? Иә. Көрермен, сіздің сұрағыңызды түсіндік, өзіңіз таныстыра өтіңіз. Шығыс Қазақстан облысына хабарласып тұрмын. Есім Айнұр болады. Рахмет, Айнұр, хабарласқаныңызға. Енді ол жөнінде мемлекет тарапынан, мемлекет атынан айта алмаймын. Енді өз пікірім, бұндай жалғыз басты әкелер көбеймес үшін, формалды түрде жасап алмас үшін, бізде бар ғой қазір таңда, көмекті алу үшін де ажырасып жатады ғой, заңды түрде ажырасып жатады. Сол себепті шынымен біздің жаңағы жалғыз басты әкеге мемлекеттік көмек көрсетілмеу керек пе? Менің ойымша көмек көрсетілмеу керек. Неге? Егер жалғыз басты әке көмек ала алмаса, жаңағы баланы тәрбиелей алмаса, асырай алмаса, онда жаңағы ажырасқан кезде анасына беру керек, я болмаса баланы тәрбиелегісі келетін отбасылар өте көп, мейірімді отбасылар, балаға зар болып отырған отбасылар. Мен бұл жерде сізбен кішкене келіспеймін, себебі әртүрлі жағдай болады. Мысалы, жаңағыдай келіншегі өмірден өтіп кеткен жағдайда. Қазір оған ораламыз. Тағы бір телефон қабылдап алайықшы. Саламатсыз ба, көрермен. Сіз тікелей эфирдесіз. Тыңдап отырмыз сізді. Қазақша айтыңыз. Тыңдап отырмыз, мен сөйтіп айтайын. Құдай құдайдан кейін еркек. Еркек сыйлаған қатын кем болмай. Көп сөздің етпеу керек. Еркек сыйлау керек. Біріншіден. Сонда семья түз болады, балашаға аман есен болады. Вот, я старый человек, мой вам совет. Жалғыз басты әкелердің көбеюіне? Жалғыз әкелердің көбеюіне, потому что женщина слишком приподняли. Женщина должна свое место знать. Вот так. Рахмет, хабарласқаныңызға. Айтыңыз, я буду перезванивать. Рахмет, хабарласқаныңызға. Қымбатты көрермендер, бізге хабарласқан кезде өтініш қазақша сұрақтарыңызды, қазақша ой-пікірлеріңізді білдірсеңіздер дегіміз келеді. Енді жаңа айтып кеттік, енді әртүрлі жағдай болады. Мысалы, кішкентай балалы ер азаматтарда жаңағы қалып жатыр ғой, осындай кезде ол жұмыс істеме, жаңағы баласына қарай ма, не істейді сонда? Мемлекет тарапынан ешқандай көмек көрсетілмесе, неге анаға көмектесу керек, неге әкеге көмектеспейміз? Ерболаға. Жадыра, мен ол пікірге бекер келген жоқпын, менде клиент болды. Анасы баласын алғысы келеді. Екеу ажырасып кеткен. Ажырасып кеткен. Әкесі өте тиран деп айтсақ, психологически тиран. Анасын ұрған, соққан, әйелін соққан, бар жан жақтарда тұрып келген. Содан кейін анасы түкте нетпей ұйықтап жатқан кезде балаларын жинап алып, кетіп қалған өзінің еліне. Сонда жаңағы 3 ай, 6 ай уақыттан кейін әкесі келеді. Сосын кейін айтады, мен балаларымды жаңағы кішкене неден, ол клиент тыңдап тұрған шығар енді, бірақ клиенттің әңгімесін айтпаймын, бірақ айтуға да болмайды, бірақ мысал ретінде айтып отырмын да. Сонда жаңа қыдыртып келем балаларымды деп алғанда, сосын кейін жаңа басқа қалада балаларын аулап, сулап, енді нетіп осы жаққа алып, бірінші жаңағы сол қаласының жанындағы басқа қалаға кетіп қалған, ешкім білмейтін жерге бір айдай сияқты квартира снимать етіп балалармен тұрып көрген. Одан кейін балаларына хабарластырып, анасына айтқызған үлкен баласы 4 бітірген кезі, сол кезде біз әкемізбен тұрғымыз келеді, сондай мындай деп 2 ұл бала балаларын алып келеді. Бірінші Алматыға, кейін анасы, жаңағы клиентімнің анасы отказ береді, бала анасымен болу керек, сен жаңағы маған алып келме, өзің асырап көр, енді қиналып көр, қалай болады екен, содан енді деген сияқты. Сонда ана жалғыз басты әке Алматыда 2 баламен 2 жыл тұрған, ешқай жерге анасын айтпаған, тек қана анадамсында хабарласып тұрғызған, сен егер бізге үйсетін болсаң, сүйтетін болсаң, мүлден баланы көрсетпеймін деген сияқты, психологически жаңағы әйелін солай қорқытып, үнемі келесі айда кездесеміз, одан кейінге сөйтіп уақыт өткізіп, 6 ай уақыт өткізгеннен кейін сотқа барады, сотқа барған 6 ай міне анасы келген жоқ деп айтады да,
жанағы баланы өзінде қалдырды. Баланы өзінде қалдырды балады. Өйткені анасы алтай баланы көрмегендіктен, және 10 жастағы баланы психологически дайындаған, мамамызбен тұрғымыз келмейді деген сияқты сондай айтып. Содан жанағы балалар әкесімен тұрып жатыр. Бірақ балаларым өте қорқақ, түнде жанағы дәретханаға баратын кезде де светі жағып барады деп мені балаларын алып келген, сіз психологсыз ғой деген сияқты. Сол кездегі балаларды көрсеңіз, ананың, жай ғана ананың бір әйел затының құшақтағанына зәру ғой. Мен анасына мүлдем құсамаймын, анасының суреттерін көрсетті. Бірақ мен ана екенімді біліп тұр ғой. Бастарын бүйтіп тигізіп, еркелегісі келіп, ананың жай ғана жіңішке дауысқа зәру. Түсінесіздер ме? Сонда тағдырлар бар балалардың. Ондай әкелерге мен айтар едім, көмек керек емес. Ол кісілер қиналсын, екінші әйел алсын, немесе сол әйелімен қосылуға жағдай жасасын деген келеді. Түсінікті, рахмет Мөлдір. Қазір ораламыз. Бізге хабарласқан көрермен бар екен. Саламатсыз ба көрермен? Сіз тікелей эфирде, сіз тыңдап отырмыз сізді. Саламатсыз ба? Саламатсыз ба? Мен бір сұрақ несін деп едім. Сіз, допустим, айтып тұрсыз, я жалғыз басты әкелерге көмектесуге болмайды депші. Бірақ та жалғыз басты әкелер не үшін болмайды? Өйткені кейбір кезде ажырасу да мүмкін. Бірақ та жалғыз басты әкелер бір ғана не болмайды ғой. Ажырасып кетуден болмайды ғой. Оның әйелі, допустим, қайтыс болып кетуі мүмкін. Сондай жағдайда не істеу керек? Рахмет көрермен хабарласқаныңызға. Енді Мөлдір, біз әрине шеше алмаймыз, жаңағы айтып кеттіңіз ғой, бұл біздегі бір ғана отбасының жағдайы. Бұның жаңағы әр түрлісі бар. Екі-үші бар. Әрине, мысалы, жақсы аналар да өзінің балаларына қол жеткізе алмай жүрген аналарымыз бар. Ал енді, мысалы, ішімдікке салынып кеткені қаншама, өзінің балаларынан жаңағыдай тастап, балаларын. Енді сіздерге бір жауап беренші мен. Сіздер қараңыздар, бұл өзгеріс, бұл құбылыс қашаннан басталды деп кішкене жүгіртіңіздер көз. Соған қарайтын болсақ, қазір ыдыс-аяқ жуатын машина бар, кір жуатын машина бар, дұрыс па? Енді бұл жерде ұрпақ үшін ғана бала керек еркекке. Содан кейін ұрпағын әйел дұрыс болмаса, жолың бос, басыңды ұрып. Өйткені әрбір адам өзін ойлап кетті. Қазір ұлтты ойлайтын, ұрпақты ойлайтын адамдар жоқ, өз басын ойлайды. Со қу басым, қарным тоқ, қайғым жоқ болса болды дейді бітті. Біз сенсіз ақтай. Егер де ол міндет қалатын болса, ол шаршайды. Адам шаршайды. Адам өзімен өз жүргеннен кейін, өздеріңіз білесіздер, қанша әуре сарсанға түсіп кетеді. Қанша бала шараған адамның оның бейнеті де бар, зейнеті де бар. Ол өзімен қарайтындай уақыты табу тапшы болып қалады. Ал енді қазір таңда бәрі бар ғой. Әйелдің қолына машина деу келеді. Оған күйеу не керек болады? Қаншама қазір біздің күйеуге тиме жүрген қыздарымыз бар, қарындастарымыз бар, отырып қалды. Оларға бір қанзада керек. Қанзадан қайдан табасың? Рас па? Мысалы, жалғыз басты әкелер статистика бойынша ол кісілер үйленбейді. Жалғыз басты аналар үйленіп жатады. Неге? Өйткені ол кісілер жаңағы сәл әлсізбіз ғой, ер азаматтар. Керісінше емес пе, Мөлдір ханым? Үйленбейді көп-көп. Еркектер көп басуға бармай қалады. Еркектер көбінесе үйленбейді. Өйткені балама дұрыс қарамайды, жаңағы маған кім қарайды, маған кім қарайды. Енді үш баламен, ана әйел енді өзінің баласы бар шығар, мысалы, жас қыз нақты келмейді. Орын ауыс кеткен секілді меніңше. Сондықтан жалғыз басты аналар, иерархия бұзылды деген сол. Өйткені, мысалы, сіздер қараңыздар, бір ер азамат баяғыда, мысалы, аңыз болса, алпамыз, Керқұлатты, Кендебай, соның барлығы толағай. Мысал, соның барлығы бір еркек бүтім ауылда асырайым деп кететін ғой. Қазір енді жалғыз басты айландырған бір әйеліңменен үш балаңды асыраймасың, ол еркектікі сын емес пе? Сен мемлекетке қайтып көмектесесің, сен мысалы жаңағы туған туысыңа қайдан бересің деген мәселе келеміз ғой. Сол үшін бұл жерде не отыр? Бұл жерде жүріп атқан процесс құлдырау, өйткені намыс жоғалу, ұят, ол да аздық ету, одан кейін жаңағы еркектікті кішкене сәлпәл ауыстырып алып бара жатқан секілдіміз ба, сондай бара жатырмыз. Сақтап барамыз. Өйткені біз еркек едік те баяғыда. Баяғының азаматтарын. Ал енді мен соны зерттедім, зерделедім, ойладым. Мен сіздердің ойларыңызды білмеймін, бірақ өзімнің жеке ой пікірім, баяғыда біздің әйелдер мықты болған.
сіз не дейсіз енді оған, психолог ханым? Шыдамды дейсіз. Әйелдер мықты болған, өйткені билер шығарғанда сол әйелдер. Өйткені сен мықтысың, сен рухтысың, менің азаматым арыстанын деп жігерлендіріп отырған. Сен бар жауға шап, мен бес баланы өлсем де асырайым. Сен оған алаңдама, бар көмектес дегенде. Қазір олай емес, сен үйде отыр. Бес баланы асыра дейді. Үйде отырған еркек не далаға шыға алмаса, не жаңағы уақытылы жұмысқа бара алмаса, ол өзінен өзі депрессияға ұшырайды, не ішеді, не темекі тартады, не шегеді. Содан кейін көбірек жаңа әйелінің көңілінен шығып ақша табайын дейді, ұрлық жасайды, болмаса казиноға барып ұтып береді шығармын деп үміттенеді. Міне осымен еркектер ұсақтап құрып кетті қазір. Өйткені біздің шешелеріміз мықты болған. Мысалы мен өзім шешем батыр мен үшін. Сегіз баламен жесір қалды. Мен сонда екі жаста қалған бала едім. Құдайға шүкір. Сол кезде сол шешелеріміздің рухтары атқа да мінді, мал да бақты. Олар сонда мен жетіммін, жесірмін, үкімет маған бір әлеуметтік көмек бер деген жоқ, олар дымдалған жоқ үкіметтен. Сол балалардың барлығын сол су болып, қарда жаңа мұз өтіп, сөйтіп жүріп, асырап, осы деңгейге жеткізді. Ол кезде олардың барлығы үміттенген жоқ. Тек қана алатын үміттен де өзіне сенді. Енді Ербол аға, ол кезде заман басқа, иә? Енді қазіргі кезде мемлекет тарапынан көмек көп қой енді. Қазір көрдіңіз бе? Көмектескен сайын езіп кеттік қой біз. Езіп кеттік. Беру керек деп. Беру керек, анау бер, міндетті деп. Қазіргі таңда қажеттілік өте көп. Мысалы, бұрында қажет не керек жасшы деп жаңағы базарға баратын кезде, енді аптасына бір рет базарға барған ғой бұрында, иә? Енді мен кішкентай кезімде сондай болатын. Әкешем жұмыс суббота воскресенье демалады, мамам мұғалім болатын, папам дальнобойщик КамАЗ-бен нететін, сонда жаңағы анда-мында келіп базарға апаратын, бәрімізді киіндіретін, сонда не керек деп жаңағы список жаздырады анама, список жазып баратынбыз. Қазір біз күніне сол списокті жазамыз, қажеттілік өте көп. Біз балаға не керек, не керек деп сұраймыз. Сенің көңіл күйің қалай, не сезініп тұр демейміз, не жейсің? Не керек саған, не болып тұр саған, не алып берем деп сұраймыз. Проблеманы тауып аламыз өзіміз. Өте қажеттілік өте көп. Енді баяғыда екі ақ сезон кейінетіміз ғой. Мәшіненің өзінің бірден бөлек не жағынан, саясат жағынан осы қажеттіліктерді кішкене азайту, жалпы қажеттілік құндылықтарды отбасына білімді қойған кезде ғана деп ойлаймын. Мөлдір ханым түсінікті ғой. Енді қаншама бізде бес баласын, алты баласын тастап кетіп жатқан аналарымыз бар өкінішке орай. Енді бұл қараңыз енді, мысалы неге ондай қадамдарға барады? Бұл да адамның бір әлсіздік түсі, өйткені өзін ойлауды. Өзінің бір жеке қара басының қамы, аяқ астынан біреуге деген сезім оянып кетіп орта жолда. Болмаса біреудің дүниесіне, ақшасын, бәрі тұрақты емес бұл жерде. Бәрі зат өтпелі. Өйткені сенде бүгін болуы мүмкін, ертең жоқ. Солай ғой. Сондықтан бұл жерде не керек? Бұл адам болмысын жоғалту, адам өзін жоғалту деген өте оңай дүние. Мен бұны психикалық ауытқу деп айтушы едім. Өйткені кәдімгі шизофрениямен тең ғой. Кәдімгі өзіне жоқ, керек емес, қалыпты емес, норма емес өмірді армандайды да. Өзінің жаңағы шизофрениктер сондай ғой, өзіндегі қазіргі болмысын қабылдамайды да, олар басқа өмірді елестетіп алады да, солай жүре береді. Тура сол сияқты ол аналар бес баласы бола тұрады да, керемет жалғыз басты әйел ретінде қыз кезін елестетеді, солай шығып кете береді. Рахмет, Мөлдір ханым. Ауытқушылық деп айтушы. Бізге хабарласқан көрермен бар екен. Саламатсыз ба көрермен? Біз сізді тыңдап отырмыз. Алло, қайырлы кеш, сәлеметсіздер ме? Саламатсыз ба? Жадырап отан, бүгін мынау бір әке туралы бір жақсы тақырып өтіп отыр екен. Әкесі бар бала мақтаншақ, әкесі жоқ бала жасқаншақ дейді. Сонан кейін әкенің жақындығы жездеде ақ деген әңгімені айтып отыр. Ол анау әкеден, анадан артық қарып атқан әкелер бар. Мысалы, әйелі қайтыс болып кетеді, не болмаса арық ішіп, жаңағы балаларға қарамай тастап кетіп атқандар. Мынау телеарналардан көріп жатырмыз. Біз анау жамандауға болмайды. Әйелдерден артық ер адамдардың 5-6 баланы қарап, нанын жауып, шайын беріп, киімін кигізіп, мектепке жіберіп, сондай қарап жатқан әкелерді көріп жатырмыз. Енді мына қазіргі заманда сұмдықтар болып жатыр ғой, енді әртүрлі жағдайлар болып жатыр. Сондықтан да мен енді әкелерді жамандай алмаймын. Рахмет хабарласқаныңызға. Ардақты ағайын, бізге хабарласыңыздар, біз сіздерден қоңырау күтудеміз. Бүгінгі біздің тақырыбымыз жалғыз басты әкелер деп аталады.
Енді айтып жатырмыз, е, көбінесе жаңағы әйел адам қайтыс болып кеткен жағдайда деп, е. Енді әр түрлі жағдай бар ғой. Бірі жаңағы ер азаматы дұрыс емес болса, бір кезде жаңағы әйел дұрыс емес болып жатады, е. Енді айтыңыздаршы, расымен неге осы безбүйрек аналар балаларын тастап, өзінің отбасын тастап кетіп жатыр? Бұл енді мен сізге бағанада жауап берген едім. Бұл адам бір нәрседен қорқу керек, бір нәрсеге сену керек. Мысалы, бізде енді мұсылмандарда қазақтықтың, қазақ әгі қалықса да жығылмайды, қазақтың шыдамдылығының барлығы, е, Аллаға шүкірмен ғой. Міне, бізде қанша дүние болып атса да шүкір, әйтеуір таң атар, әйтеуір күркіреп күн шығар. Міне, осы бізге үміт сыйлайды. Сол секілді мысалы, неге бұның барлығы осындай болып кетті, безбүйрек ана? Оның барлығы сол тәрбиенді ата-анасын кінәламаймыз, өйткені ол тәрбиені барынша береді. Бізде беріп атырмыз, қоғам қоршаған. Бірақ оның өзінің жеке басына байланысты. Жаңағы бұның барлығы ойлаймын мен, кейде бос қалудан да болу мүмкін. Адам бос қалғаннан кейін ойыңа сақ бол дейді, ол ойды кім салып отырсаған. Сол секілді. Жалғыз қалғаннан кейін бір нәрсені көре қалады. Соны ойланып жаңағыдай сезімге беріліп кетеді, не болмаса басқа дүниеге беріліп кетеді. Адамдардың барлығы қазір тез бұзылғыш, тез айнығыш сондай. Енді мен сізге айтайын, қазіргі таңда мынау қарызға келетін болса, қарыз алып қайтармау жағына келгенде менімше еркектер алда тұр. Өйткені уәдеден тайқып кетеді. Баяғыда екі сөйлегенің өлгенің, ердің намысы өледі, қоянды қамыс өлтіреді деп айтады. Қазір ол да жоқ. Қазір қайта мен ойлаймын, әйелдер сөзіне тұрғыш секілді көрінеді маған. Сонда біз ауыс бара жатқан секілді бір құбылыс көреміз. Ер мен әйелдің рөлдері, қызметтері ауысып жатыр. Мөлдір ханым, жалпы айтыңызшы, сізге келетін жаңағы өзіңіз қабылдайтын клиенттеріңіз, иә, осы жалғыз басты әкелер келе ме, өздерінің жаңағы да қандай да бір қиындықтарымен, жаңағы ажырасып кеттім, балаларды өзім қарап жатырмын, иә, қандай? Жоқ, ондай нақты бірақ клиентім болған, сол ол жаңағы баламен қарап жатырмын деп, ана әйелімді қайтарғым келеді деп келген емес. Бірақ жаңағы негізгі запросты айналдырып басқаша қалып келіп отыр да енді. Ең соңында жаңағы причинасын жаңағы ақырын балаға мен енді бірнеше рет жұмыс жасағаннан кейін айтамын ғой, бала тәрбиесінде жаңағы ананың да рөлі ерекше, балада осындай ауытқушылықтар, осыны анасының да тәрбиесі жоқтығынан мүмкін сіздер татуласып көрерсіздер. Мен жұптық консультация әртүрлі жағынан жұптық консультацияға өткізе аламын. Анасы мен қай уақыттарда кездеседі деген кезде ғана ол кісі сіз айта аласыз ба, мен жақсы бала тәрбие беріп жатқанымды дейді да. Сосын жоқ, айта алмаймын дедім. Неге деп сөйлейді. Сосын кейін мен айтамын да, балада біріншіден фобия бар. Фобия ол баланың жүрегіне әсер етеді. Фобиямен өмір сүру мүмкін емес. Қорқынышпен өмір сүруге болады, бірақ фобиямен емес деп. Солай айтып атқан кезде мен ойлағанмын, сіз маған жаңағы балаға жақсы тәрбие береді деп справка береді деп ойладым. Справка сізге не үшін деген кезде тағы ең соңғы отырыс болады, анасына сүйту үшін дегенде. Сонда бұл жерде қарап тұрсаңыздар, баланы ешкім ойлап тұрған жоқ та. Әркім өзін ойлайды. Ал енді бірақ клиентім болды. Мен көп ондай клиенттер деп айтпаймын, бірақ менде жақын, қалай айтсам, жақын танысымда бала әйелі топ диспансерға ауырып қалады. Баласын жаңағы туысым деп те айтсам болады, дәліне туысқан құдалар не деп айтады? Сондай. Туысына тастап кетеді. Жоқ, жаңағы айтып отырған мен менің құдаларымның несі. Енді туыс қой, енді құдан да туыс деп айтамыз. Сонда жаңағы әйелі туп диспансерді алдай жатады. Жаңадан 40-нан шыққан баласын тастап, туп диспансерді алдай жатады. Ол жерде психотропты дәрілер көп ішеді ғой. Содан әйел 6 айдан келгеннен кейін жаңағы 40 күн өтер өтпестен үйінен кетіп қалады. Содан бері міне 8 жыл болды оралмаған. Ол әйелдің тірі екенін білеміз, басқа қалада екенін білеміз, бірақ қыздарына мүлдем бір рет хабарласпаған, мүлдем жаңа оралуды ойламаған. Жаңағы енді біз неміз ғой, енді ақтап алуға тырысамыз, бәріміз мүмкін сол дәрілердің кесірінен шығар, мүмкін сол жаңағы действительно психологиялық травмаларды әсер етеді жаңағы, сол жерде бір жағдайлар болған шығар, психикасын әсер ететіндей деп сөйтіп айтамыз. Бірақ соншалықты ондай ауытқушылықпен өмір сүріп жүр деп айта алмаймын. Ол жақта да, мысалы басқа қалада да екі рет тұрмысқа шығып, солай өзін кәдімгі бойдақ қыз келіншек сияқты ұстап жүр.
қызық екен, иә? Сонда расымен де қазіргі таңда әртүрлі жағдай естейміз. Сондықтан ол әке қазіргі таңда өте жақсы тәрбие беріп жатыр. Мысалы, әлі үйленген жоқ, қыздарына жақсы тәрбие береді, анасы көмектеседі, мемлекеттен шынымен де ешқандай көмек алмайды. Өзі жаңағы бірнеше жұмыс жасайды. Былай қарап тұрсаңыздар, жылағың бұл нені естігенде енді білмеймін мен. Жылағымыз келеді ғой, жүрегіміз қозғалады. Әртүрлі тағдырлар бар. Рахмет, Мөлдір. Кезекті сюжетке берейікші, одан кейін сұхбатымызды жалғастырамыз. Әкеден ақыл, анадан мейір қажет дейміз. Алайда тағдырдың жазуымен балаға ақылды да, мейірді де қатар беріп отырған әкелер бар. Жалғыз баста ана күйеуі тастап кетіпті, шеттей бала шағасымен жесір қалды. Осы секілді сөз тіркестері біздің қоғамда көп деп кездеседі. Ол туралы жаңалықтарда да араға апта салып естіп жатамыз. Бірақ соңғы кездері нәзік жандардың да тағдырдың тосынан келген тәтті сәттеріне алданып, іштен шыққан баласынан безініп, бөгде ердің ізінен кете барады. Мүгедек балаларын бағып отырған әкелерді де жиі кездестіріп жатамыз. Сонда әйел адамдардың мұндай әрекетін қалай түсінсек болады? Жауапкершіліктен қашума, әлде баланың көңілінен өзінің бақытын артық көргені ме? Хабарымызды жалғастырамыз. Бейне сюжет көріп алдық, я? Жалпы жаңағы сұрақпен аяқтады. Жауапкершіліктен қашума, жоқ әлде өзін-өзі ойлап қалу ма? Бұл енді сіздер қараңыздар, бұл бір дерт. Бұл қоғамды меңзеген дерт, сынықтан басқан бәрі жұғат деген сол, бұл неден басталды? Бұл қызықтыру, көзді алдау. Мысалы жаңағы өзі қуанақты қу табады, шоғанақты су табады дейді қазақта. Қазір мысалы бір жерлерді көрсең, сол жерлерде шоғырланған ылғи жалғыз басты аналар тұратындар бар. Ол аналар қандай тағдыр тауқыметі түсті, оны енді Алла сақтасын, біз ғайбат айтамаймыз. Бірақ солай жақсы екен ғой дейтін адамдар бар да. Әргім жаңа уағыз секілді де ол. Жақсы жағын айтады. Рахат. Біреудің ер азаматын айтады. Төмендетіп айтады ер азамат. Біреудің жаңа сасыған нәскейін жуып жүргеннен айтады. Рахат. Ай дейтін әже, қой дейтін қожа жоқ. Рахат дейді. Бұл жерде нені ар жағын ойлаймыз? Яғни ол өзінің қарабасының қамын жеген. Ол ана баланды ойлап тұрған жоқ. Әйтеу тұқым бар ғой, күйеуге тиіп шыққан ғой деген сияқты нәрселер деген ойлап тұр да, жеңіл ойлап тұр. Енді сен ақ жүзіңді әжім баспай ма? Сен ертең қартаймайсың ба? Сен көретінді көрмей, көрге кірмейтін ол ойлап тұрған жоқ. Өйткені жастық шақ деген ол ауытқып кетеді. Сенің әдемі жүзің, әдемі денсаулығың да бір күні өз уақыт жеткен кезде, ол да бір күні сенің жаныңды жаралап, мазалайтын уақыт келеді. Осыны ойламағандықтан болып тұр да, ол қазіргі бір 4-5 жылдық дүниені ғана көріп тұр мүмкін. Соған ғана мәз болып рахаттану мүмкін. Сондықтан соған ғана жұмыс істеп жатыр қазір қоғамда. Өйткені сіз қарасаңыз, мынау ақпарат желін ақтаратын болсаң, адам шошиды, түршігеді. Әбеден осы бір үлгі тұтып тұрған адамдардың да бір уақытта қарасаң бір түрлі дүниелерді көріп қаласың, шошисың. Енді осының бәрі індет қой, былай қарасаң. Мына індеттің келгені былай тұрсын, ол тікелей індет деп қабылдап тұрмыз. Ал енді мына білінбейтін індет жаулайтын болса, мүлде адамның жалпы құлдырауына әкеп тірейді. Рахмет, Ербол аға, біздің хабарды аяқталуға жақын қалды. Қорытындыласақ хабарымызды бір-бір ауыз сөзбен. Енді мен қорытындылап айтатын болсам, өз ойым, біздің пікіріміз енді. Әркімнің пікірі бар ғой, мүмкін бір ер азаматты, бір аналарды ренжітіп жатсақ, кешім сұрайын, бірақ біздің елімізде ең бірінші насихаттайтын, бірінші орынға қоятын түсіміз ол толық отбасын насихаттасақ. Сонда ғана бізден кейінгі ұрпақ, біздің еліміздегі жарқын болашақ, сонда ғана ғұмырлы болады деп ойлаймын. Және бала тәрбиесін соңғы орынға қоймай, екінші орынға қоймай, негізгі басты құндылықтарға қойсақ, бұрынғы кездегідей, көп нәрсе өзгерер ме еді деп ойлаймын. Байлықта, берекеде, барлық дүние содан келер ме еді деп ойлаймын. Рахмет, Мөлдір ханым. Біздің де Жадыра ханым, жалпы қазақ қоғамында бұрыннан келе жатқан үрдіс еркектерге қаратып бір дүние айтылмаған, барлық дүниені әйелдер қаратып айтқан, кемшілік тұстар болса сол кісілерді айтқан, өйткені ол солай айқын болып көрінген. Сол секілді мынау ерлі зайып болыңдар, тәтті тәтті қуаламақ басыңа қонған бақты, дастарханның болмайды берекесі, ерсараң әйелі болса қатты,
жаман болса әйелін қатар сілең, күнде-күнде отбасы әуре сүрең, келген қонақ қарайды қабағыңа, дәм түсіңді болмайды ешбір рең. Кейбір әйелі келеді сыбыс құмар, ондай жарынды ер қайтып тыныс қылар, аттан қанша қонақ шыдай алмай, құдай қарап құрғырын ұрыс қылар. Жақсы болса әйелің атың байлар, жаман болса шапылда ботын қайдар, жұбайың шайпа мінез болып шықса, қатарынан қаймығып сорын қайнар. Жақсы әйел жұрт алдында жаспайды, сабырлы салмақ тоба асықпайды, әйелі ер жігіттің жаман болса, достарың ағайының қашықтайды дейді. Мінекей көрдіңіздер ма? Осының барлығын алып келгенде, біздің мынау кенен атамыздың сөзі бұл. Рахмет, ер балам. Бес шумақ өлеңге сыйдырғанда, сондықтан қадірлі ағайын, үлгіні жақсылардан аламыз бар, сонымен артады, абырой бағамыз бар, бәріміздің де отбасы баламыз бар, сондықтан айтарым, жалпы біздерді көріп отырған көзі қанып көрермен, отбасыларыңызға, жанұяларыңызға, туыс туғандарыңызға жақсы қараңыздар. Рахмет сіздерге, алғыс білдіреміз студиямызға келгендеріңізге. Қымбатты көрермендер, мен Ербол ағаның кереметтей сөзімен аяқтағым келіп отыр. Хабарда сау болыңыздар, алдағы демалыс күндеріңізге тек сәттілік тілейміз.